Супер өнімі, бағасы 16 мың теңге тұрады. 200 миллиграммдық, өте қою, концентрированный, концентрация жасалған керемет дүние. Турцияның бренді. Турцияда 20-дан артық мемлекет сатып алады екен бұны. Осы продукцияның соңында біздің Азат мырза 2 жылға жуға жүрді. Осы өнімді, балаларға арналған өнім ешқандай компанияда жоқ, тікелей балаларға арналған. Басқа өнімдердің дозасын азайтып, азайтып береді, бірақ мына Супер Кидс өнім. Бірақ бұл 11 витамин, оның ішінде В витамині өте қиын алынатын. Жылына бір екі рет өзіміздің иммунитетіміз үшін салдырамыз ғой, В6, В12 деп. Түгел В витамині полностью мынаның ішінде бар. В12, фолиевая кислота, ең қиын алынатын, иә, полностью. И А витамині, Д витамині, мысалы, организмге қажет С витамині, бәрі түгел. Оған қоса плюс үш минерал бар, минералдар бар және де прополиспен байытылған. Прополис деген ол біздің өзіміздің құрамында жазылған дүние балдың. Көрдіңіздер ме? Қою, концентрированный. Балалар өте жақсы сүйсініп ішеді. Басында колпачогы бар, мерный. Сол колпачогыменен балалар күніне берілетін несі 10 миллиграмм. Ең үлкен несі, мөлшері 10 миллиграмм. Үштен үштен бөліп берсеңіздер болады. Мысалы, менің өзімнің келінім ибуфен деген болады ғой, соныменен жаңағы сорып алады да, мынаны 3 миллиграммнан балаларға береді да, сонымен қайтадан жылысын сорып алады да, артынан ішкізіп жібереді. Таласып тұрып ішеді балалар. Мінекей, ең қазір бір результат айтып кетейін. Үш